берем ғой. Лұқпан аға, енді мына биыл тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы, енді сіз білеміз, өзіңіздің еңбек жолыңызды Маңғыстауда бастап, Алматыда көптеген әншілерді үлкен сахнаға бет алуына тұсауын кестіңіз, соларды бағыттадыңыз, көптеген әншілерді шығардыңыз, өнерпаздардың былай қарағанда бағын аштыңыз. Енді осының барлығы мен әңгіменің шынына келгенде өзіңіздің еңбегіңізбен, маңдай теріңізбен қарапайым осындай ауылдан шығып, үлкен сахнаны бағындырып, қазір енді әлемдік деңгейде сіз өнеріңізді, сіздің шығармашылығыңызды әлем деңгейінде танытып жүрген азаматсыз. Өзіңіз сөзіңізді айтып жатсыз, біз білеміз, Қанат Света Айтбаевтар жанұясымен сіздің жанұялық достар екеніңізді, Димаштың кіндік әкесі екеніңізді, осы бағытта Димаштың шығармашылығы жөнінде қысқаша айтып өтсеңіз, себебі қазір бүкіл қазақтың мақтанышы, қазақтың бренді деп айтсақ, артық айтқандық емес. Енді негізінде бір кішкене түзету айтып жіберейін. Негізінде кіндік әке деген болмайды. Кіндік шеше болады. Яғни менің жолдасым Айған, ол кіндік шешесі. Мен енді өкіл әке деп айтады мені. Өкіл әкесін. Енді қазақта өкіл әке деген бар ғой. Сонда енді былай қарап отырсаң, Қанат Бесетов сонау 98-ден бері таныспыз. Сол кезде Димаш кішкентай жүгіріп жүрген бала еді. Қазір оны кім ойлаған өйстіп әлем танып кетеді, мысалы қарап отырсаң, қызық дүниелер болып жатыр жалпы. Ол кішкентайына сондай соған барынша болуға тырысты, енді сол арманына жетті ғой, Құдайға шүкір. Енді Алматыға келгенде көбіне сол Алматыда мен тұрғанда сол біздің үйде болатын еді. Сосын жаңағы ана өлеңді қараймыз, мына өлеңді қараймыз. Жалпы біраз әндерімді Димаш 6 өлеңімді айтады менің. Ол деген былай қарап отырсаң маған үлкен жетістік. Ол Димаштың және бұл әнді бүкіл әлемге жеткізіп жатыр. Көп рахметімді айтамын. О балам Құдайға шүкір енді. Бірақ сол бір Димаштың бір айта кететін қасиеті, енді неше түрлі бар ғой, енді біздің жаңағы жұлдыз дейміз ғой, енді жұлдыз аспанда ғой, біз адамбыз ғой дегенмен, сол кейбірде сөйтіп жұлдыз деп халықтың өзі білдіреді енді бәрін. Көпшілікті қойып ең артында өздері ұстай алмай қалады да. Димаштың бір қасиеті ондай жоқ. Сол баяғы қалпы, сол баяғы қасиеті сол өте қарапайым. Сол баяғы өзінің жаңағы дейтін еді. Даңғырлаған мінезі, сол мінез. Бәрімен атып тұрып, жүгіріп барып амандасып жатады. Біреулер бар шікірейіп тұрмай қалатын адамдар бар ғой бүйтіп. Қолдары мына жерден шықпай қалатындар бүйтіп отырады. Өзің бүйтіп тартылып барып алу керек та ана қолды. Құдайға шүкір ондай жоқ. Аман, ондайдан жұлдыздық аурудан аман. Сонша жақсы енді. Творчестволық сондай байланыстар болып жатады. Жақында осы тағы да бір Алматыға барғанда бір кездесіп қалдық. Алматыда сол кезде бір стильді айтты. Енді ол маған енді кішкене ауырлау. Біз енді баяғы өзіміздің бір немен жүріп қалғандармыз ғой. Енді қазіргі жаңа стильде, R&B стильді бір көрсеш, сондай бір стильде әндер іздеп жатырмын деп. Соған енді жұмыстанып жатырмыз, енді қайдан білейін, жақсы шығып кетсе жақсы болар еді деп те қоямын өзім. Біраз ол үлкен сонау Американың сояқтан көп сұраныстар келіп, соған әндер дайындап жатыр, Құдайға шүкір. Сондықтан сол әндерден мен бір-екі әнім інілік берсе деп өзімді армандап қоямын. Ол үшін отыру керек, жұмыстану керек, күн-түн ұйықтамай жазу керек қой. Негізінде біздің жұмысымыз түнде басталады. Баламыз менен сұрақ қойды, Лұқпан аға, сіздің әніңіз айтылады, тек қана маған шығарып беріңіз деп. Сонымен жұмыстанып жатып көреміз енді. Ауылдың балдары да келіп жатыр, Құдайға шүкір жаңағы. Сонымен бәріміз жұмыстансақ, бәрі де шығады деп ойлаймын. Енді Димашымыз енді Құдайға шүкір бүкіл әлемге шығып кетті ғой. Соның арқасында бүкіл қазақ эстрадасын тартып жатыр. Қазақ деген әндерді маған жақында осы Чилиден біреулер шығыпты. Оны мен өзім түсінбеймін, мынау Инстаграмды көп біле бермеймін. Сол қасындағы бір бала бар еді, Қуат деген бала бар еді, композитор. Сұрай деп, ойбай маған шықты бұл, сізге звондап алынмапты деп. Қазір Чилиден радио ашылған, сол Димаштың несіне атынан Димаш бірдеңе радио деген.
Содан біздің қазақ әндерді сұрап жатыр. Яғни тек қана менікі емес, ол ән. Қазақтың қандай әндері бар, соны жіберіңдерші дейді. Біздер танытқымыз келеді, тағы да болса қазақ тіліне ғашықпыз дейді. Сондай бір үлкен не жүріп жатыр енді. Ол қазір қарап отырсаң, шынымен де Димаштың бір қасиеті, шыққан кезде ассалаумағалейкум деп шығады ғой еді. Иә. Соны қазақша кәдімгі тәрбиесі. Міндетті түрде концертінде қазақша жаңағы әндер айтып, оны халыққа айтқызып, сөйтіп біздің қазақ тілін қатты дәріптеп, жоғары шығарып жатыр деп ойлаймын мен. Домбырамыз тұтып жүр. Домбыра сірә ғой, домбыра сірә. Шын айтсам, баяғы арманда кеткен Әміре Қашаубаев ағаларымыздың соның жеткізе алмаған нелерін арман бұл жігіт енді ары қарай жалғастырып жеткізіп жатыр деп ойлаймын. Сондықтан Әміре ағамыз да сонау Парижге барып дүрсілгендірген ғой енді. Бұл Димашымыз енді Парижі бар, бүкіл дүние жүзі бар, сонау Америкасы бар, соның бәрін бағындырып жатыр. Яғни бұл біздің қазақтың нағыл деп айтады, біртуар азамат деп айтуға болады енді. Оған айтсам аузым қисайып кетпейді деп ойлаймын, дұрыс айтамын деп ойлаймын. Сондықтан Ақтау қаласында Димаштың концертін ұйымдастыру мәселесіне қалай қарайсыз? Енді ол сұрақ мүмкін сізге тікелей қатысы жоқ шығар. Осы уақытта жауап беріп өтсеңіз. Енді оны уақыт білдіреді ғой енді. Ол қазір шынын айтқанда көп концерттің жағдайы болмайды ғой. Жалпы болып жатса сөйлесіп көрейік. Оның негізінде Қанат әкесі көп шаруаны сол шешеді. Жалпы ұйымдастыруға болады ғой, неге болмасқа. Теңіз жағасына жаңағы өздеріңіз айтқандай біздің әдемі жеріміз бар ғой, теңіз жағасында сахнамыз бар ғой. Амфитеатр. Амфитеатр. Баяғыда сол болмай тұрған кезде, салынбай тұрған кезде мен 2013-те барып сол Ақтаудың жаңағы 40 жылдығына соған концертімізді қойдық. Бүкіл 30 ба 40 ба артист алып бардым мен. Сол кезде өзіміздің қаламызға деген кішкене неміз деп шағын дейді. Мен сыйлығым, подаркім деп соңыз 40 жылдыққа деп. Сонда барғанда көрдім. Енді анау көз жетпейді. Сол жерде басталып 20 мыңдай адам минимум жиналды сол жерге. Мысалы сол көз алдыма елестеп отыр, сол жерге неге қоймасқа деймін да. Қоюға болады, оны ұйымдастыру керек. Ұйымдастыратын сіздер дұрыс ұйымдастырып берсеңдер жасауға болады, неге болмасқа. Болады жасауға негізі. Бұған көп дүние керек, ол бүкіл оркестрін алып бару керек. Оған бүкіл жаңа аппаратураны қою керек. Ол енді бізге қазір былай қарап отқанда ештеңе емес сияқты, бірақ ол оңай шаруа емес. Ол үшін олар бір ай, 2 ай дайындалады. Бүкіл жаңа оркестрмен дайындалады. Олар бір концерт қоюына олардың қазір примерно 200-300 адамда жұмыс жасайды Димаштың қазір концертіне қою үшін. Ол жасыратын ештеңесі жоқ. Осы Астанада қойып жүр, жаңа Украинада, бәр жерде, Киевте бәр жерде қойып жатыр ғой енді, жаңа Германияда да қойып жатыр. Сол кезде бір концертіне минимум 200, а так 500 адамға шейін жұмыс жасайды. Жаңа анаусы бар, мынаусы бар, жаңа сахна құратын бар, одан кейін жаңа свет қоятын бар, одан жаңа фуралармен аппарат тасиды. Ойбай дүниесі көп енді. Соның бәрін көтеріп кететін болса жасауға болады, неге болмасқа. Бірақ ол үлкен шаруа. Баяғыда біз сияқты келіп алып, өзіміздің аппаратты қоя салып, дыр деп ойнай салатын зат емес ол. Бұл себебі дүниежүзілік неге уровеньге кетіп қалдық. Сондықтан оның бәрі түсіріледі, оның бәрі ютубқа түседі. Ютубқа түскеннен бүкіл дүниежүзі оны көреді. Сол дүниежүзі көрген кезде ұялмай қарайтын концерт керек. Сондықтан оған үлкен шаруа.